Үйімізді бұзып, басқа баспанаға көшіруді сұраймыз. Бұл Громов 2-1 мекен жайындағы көп қабатты жатақхана тұрғындарының қала әкімдігіне білдірген өтініші. Себебі олардың тұрып жатқан үйлерінің қабырғасы опырылып, алып тесіктер пайда болған. Ал кәріз суы күтімсіз қалып, тозығы жеткен құбырдан сорғалап, дымқылсыздан ғимараттың төменгі қабаттағылар зардап шегуде. Тұрғындардың базынасына арнамыздың түсірілім тобы құлақ түріп, жағдайды көзбен көріп қайтты. Ендеше тілшімізге кезек берейік. Ульяна Громов 2-1 мекен жайындағы ғимарат 1971 жылы жатақхана есебінде бой көтерген. Осы жылдар аралығында опырылып, қабырғасы жарылып, құбырдағы суы далаға кеткен тұрғын үйдің бүгінде әжетхана тұсының тастары түсіп, үлкен тесік пайда болыпты. Үнемі жел көлеп тұратын ғимараттың әбден ескіргені көрініп ақ тұр. Астына су кетіп жатыр. Мына бірінші этаж түгелінен жылудан су кетіп жатыр. Бірінші этажда көп балалар тұрады, мысалы, бәрі зауытқа қарайды. Содан кейін мына отоплен жоға жанан тоже су кетіп, былтыр өзіміз ремонт жасадық. Енді мына мужской туалет мына екінші этажда бізде су алмаймын, бәрі құлап қалды. Оны былтыр алдыңғы жылдары үкіметке бардық, мына өзіміздің Орал облысының әкіміне. Қазіргі таңда бұл үйде тұрып жатқандардың 50% пәтерді жалға алып тұрушылар екен. Баспанаға әр айлық ақысын төлеуді ғана білетін азаматтардың өзгенің мүлкіне жаны ашымауы мен тұрғын үйдің еш күтім көрмеуі осындай апатты жағдайға әкеліп соқтырған болса керек. Ал жөндеу жасайтын мамандарға ешкім қалтасынан көк тиын төлегісі келмейді деп ашынған жауапты қызметкер оның себебін былай түсіндіреді. Потому что сантехника нет, дворника нет. Бізде қараушы да сантехник та жоқ. Жатақханадағылардың барлығы жасалған қызмет үшін ақыны төлемейді. Жөндеуге де келісім бермей отыр. Әкімдікке барып едік, олар қазіргі кезде үйіңізді жаңғырту бағдарламасымен жөндеуден басқа амал жоқ деп шығарып салды. Қала әкімдігі жатақхананы бұзбай, оған жаңғырту бағдарламасымен жөндеу жасап, ликерлеуге болатындығын айтады. Себебі жаңа тұрғын үй салуға бюджетте қаражат жеткіліксіз. Алайда сәуір айының басынан осы мақсатта жиналыстар өткізілгенімен, тұрғындар бұл жұмысты қолға алуға келісімдерін бермей отыр. Жедел аталған үйде жиналыс өткізгенде жаңағыдай құлап жатқан кірпіштерді қайта қалпына келтіру бойынша жаңа ең алдымен ең басты жұмыстары жаңағы әжетханада ағып жатқан кәріз суларын тоқтатып жүйелерді ауыстыру бойынша бірінші жұмыстар атқару жөнінде ұсыныс берілді. 44 жылдық тарихы бар тұрғын үйді мекендеушілерге үйінді астында қалмай тығырықтан шығар жалғыз жол тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасымен жөндеу жұмысын жүргізуге келісім беру ғана екендігін аңғардық. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.